Қату балқуға кері процесс. Судан жылу біртіндеп бөлінетіндіктен су молекулаларының орташа кинетикалық энергиясы азаяды. Цельсий шкаласы бойынша 0 градусқа тең температурада олардың кейбіреулерінің баяу қозғалатындықтары соншалық, бір-бірімен соқтығысқан кезде біргетте тұрақты орындарында қалып қояды. Қатты күй түзіле бастайды. Судан жылудың одан әрі бөлінуі одан да көп молекулалардың қатты күйге ауысуын тудырады. Молекула аралық күштер максимум дәрежеде әсер ететін қатты күйдегі молекулалардың потенциалдық энергиясы сұйық күйдегіден аз болады. Бұл артық энергия жылу түрінде бөлінеді. Белгілі бір мөлшердегі сұйық затты қатыру кезінде бөлінетін жылу мөлшері дәл сол мөлшердегі қатты затты балқыту кезіндегі жұтылатын жылу мөлшеріне тең болады.